Семей қаласының орталық саябағының тағдыры тұрғындарының алаңдаушылығын тудыруда. 2019 жылы басталған жаңғырту жұмыстары ұзаққа созылғаны былай тұрсын, сапасы жүргізілген болатын. Өткен жылы бұл мәселе қоғамдық резонанс тудырған. Жоба құны 991 миллион теңгені құрайды. Оны жүзеге асыруға бөлінген қаражат мақсатсыз жұмсалды деген күдікпен жауапты тұлғалардың үстінен қылмыстық іс қозғалған. Сонымен орталық саябақтың алдағы тағдыры қалай болмақ, толығырақ алдағы бейнематериалда. Орталық саябақтағы сапасы жүргізілген жұмыстар қоғамдық талқыға түсті. Оны қайта жаңғыртуға бюджеттен қыруар қар жұмсалған болатын. Сәйкесінше, саябақ қала тұрғындарының тынығатын көрікті орындарының біріне айналуы тиіс еді. Алайда бәрі ойдағыдай болмады. Өткен жылдың жазында пайдалануға берілген демалыс орны қалалықтардың көңілінен шықпады. Нет, не устраивает. Конечно, хотелось бы. Саябақта жүргізілген жұмыстар көңілімнен шықпайды. Сапасы жүргізілгені көрініп тұр. Әрине, оны тезірек жасап берсе жақсы болар еді. Мұнда қарапайым брусчаткалардың өзі дұрыс төселмеген. Адамдар сүрініп құлап қалуы мүмкін. Және бұл төсеме тастар да әртүрлі. Негізі олар бірыңғай болуы тиіс еді. Когда сделали ремонт, я так... Жөндеу біткен кезде маған ол аяқталмаған сияқты көрінді. Ал саябақ ашылды дегенде мен қатты таң қалдым. Өйткені мұнда істелмеген жұмыстар көп болды. Бәрі шашылып жатты. Жарық болған жоқ. Және адамдар өтетін жерде немқұрайлы жасалған. Кейбір құрылғыдарды қойды, одан басқа түк те жоқ. Баладар ойнайтын жердің жері жер болып жатыр. Бала құлай ма, ол жерде жығыла ма, ешкімнің шаруасы жоқ. Территория жиналмаған, қоқыс соқыр бәрі со бойынша жатыр. Клумба жоқ, Семей өңірінде бірақ парк қой. Сонда бір паркты бетке ұстар дұрыстап жасауға болады ғой. Қалалықтар асыға күткен саябақта кешкісін жарық мүлде жоқ. Мұнымен қоса төсеме тастарда дұрыс қойылмаған. Тіпті көпшілік орында дәретханада қарастырылмаған. Орталық саябақты жаңғырту жұмыстарын Еңбек РМК мекемесі жүзеге асырған. Бөлінген қаражатты мақсатты жұмсамады деген күдікпен мердігер ұйымға қатысты қылмыстық іс қозғалған. Қазіргі уақытта сотқа дейінгі тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Бұл туралы Семей қаласының әкімі Бақытжан Баяхметов жуырда өткен баспасөз мәслихатында айтқан болатын. Қазір қылмыстық іс аясында сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Сондықтан қазір ешқандай жұмыс жүргізу мүмкін емес. Саябақты қалпына келтіру керек. Себебі бұл қаланың орталық бөлігі. Өзімде жақын жерде тұрамын. Көптеген адамдар саябаққа барады. Балалар, ата-аналар жүреді. Ондағы негізгі жұмыс көлемі атқарылған. Дегенмен бірқатар жұмыстарды ретке келтіру керек. Көгалдандыруға қатысты атқарылатын жұмыстар бар. Суару, сумен жабдықтау жүйесін қалпына келтіру керек. Сот іс аяқталған соң міндетті түрде қалпына келтіру шараларын қабылдаймыз. Жобаны 2019 жылдың 42 айында бастаған мердігер демалыс орнын уақытына тапсырмады. Жобаны іске асыруға бөлінген 1 миллиардқа жуық қаржы саябақтағы жұмысты аяқтауға жетпей қалған. 18 жылы проект жасалынады. Ол проект бойынша біз 19 жылы 9 айында біз аяқтауымыз керек болатынбыз. Біз жұмысты бастадық 42 айында. Сол себептен ол уже қысқа қалып қалды да, соңын уақытымен аяқталмады. Ал енді 19 жылғы коэффициент, 20 жылғы коэффициентпен сәл өзгерісі бар. Қазіргі уақытта тиісті жұмыстардың 90%-дан астамы аяқталған дейді мердігер ұйым өкілі. Қалған жұмыстарды орындау үшін шамамен тағы 30 миллион теңге қаражат қажет дейді ол. Дегенмен орталық саябақтың тағдыры сот шешімі шыққаннан кейін ғана белгілі болады. Бердібек Қарымбай, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.